Жаңа пәтерге е болған тұрғынның бірі Лидия Бецкова. Қабырғасы сөгіліп, іргетасы құлаған үйде әр күнін ойымен өткізген ол су жаңа баспаналы болғанына қуанышты. Бүгін көптен күткен қуанышты жаңалық жаңа пәтерге е болып жатырмыз. Бұл пәтерді көп күттік. Екі қабатты ескі үйде тұрған әр күніміз уайым еді. Міне бүгін облыс және қала әкімдігінің көмегімен жаңа пәтерге жаңа қонысқа е болғанымен шын жүрегімен құттықтаймын. Барша үйге мұқтаж адамдар жаңа пәтерге е болсын деп тілек айтқым келеді. Пәтер беруге қалалық бюджеттен қаржы бөлінген. Стаханова 4 мекен жайында тұратын 8 отбасыға үй Нұрсая ықшам ауданындағы модерн жеке тұрғын үй кешенінен берілді. Бүгінгі күні қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімімен Атырау қаласы аумағында апат деп танылған Стаханцев көшесі 4-ші үйді жаңа баспанамен қамтып, кілттерін табыстап, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта тағы да жоспарға сәйкес ретін табады жұмыстар. Атырау қаласы аумағында Стаханцев 4-тің 8 отбасына, 8 көп пәтерлік тұрғын үй 8 отбасына жаңадан салынған Нұрсай ықшам ауданындағы Modern City тұрғын үй кешеніне көшірілді. Қол аты жөніңіз? Саясат Нұржан Нұрболатұлы. Қызметіңіз? Тұрғын үй сектор меңгеруші. Бүгінде Атырау қаласында 77 апатты тұрғын үй бар, ал оларды көшіру жұмыстары жоспарға сай жасалады. Айта кетейік, наурыз айында Бейбітшілік 64 және Байжігітова 76 мекен жайындағы 24 отбасыға жаңа пәтер табысталған болатын. Гауһар Нұрлыбекқызы, жаңалық қызметі.